Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев Қарағандыға іссапармен келіп, мемлекеттік бағдарламалардың орындалу барысымен танысты. Үкімет басшысы Қарағанды политехникалық колледжінде студенттермен кездесіп, президенттің 5 әлеуметтік бастамасын талқылады. Қарағандыда ауқымды халықаралық Майнинг Уик Қазақстан көрмесі өтуде. Осыған орай көрменің қатысушылары космонавт қонақ үйінде бас қосып, әлеуетті тұтынушылармен кездесті. Әлем тарихында орын алған ең ірі техногенді апаттардың бірі Чернобыль атом электр орталығында болған жарылысқа биыл 32 жыл толып отыр. Қайғылы оқиғадан кейін апаттың зардабын жоюға 7000-ға жуық қазақстандық сарбаз қатысқан. Елбасының тапсырмасымен премьер-министр Бақытжан Сағынтаев Қарағандыға жұмыс сапарымен келіп, мемлекеттік бағдарламалардың орындалу барысымен танысты. Үкімет басшысы Қарағанды политехникалық колледжінде студенттермен кездесіп, президенттің 5 әлеуметтік бастамасын талқылады. Аймағымызға іссапармен келген премьер-министр бастаған үкімет мүшелері президенттің тапсырмасымен енгізілген бағдарламаларды қолданысқа енгізу тетіктерін түсіндіріп өтті. Атап айтқанда, еңбек нарығында сандық технология мен автоматтандыру жүйесі бүгінгі таңда жүргізілуде. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Мәдина Әбілқасымова болашақ кадрларды заманауи тұрғыда дайындау керек дейді. Қарағанды облысы өндірістік өнімдерді өндірудегі көшбасшы облыс болып саналады. Мұнда ірі кәсіпорындар бар. Олар да сандық технологиямен автоматтандыруға көшіп жатыр. Сондықтан жастар заман ағымына сай білімдерін жетілдіріп отыру керек. Сондай-ақ жиынға шенеуніктермен бірге студенттер де қатысып, үкімет басшыларына өз ұсыныстарын білдірді. Айтуларынша колледж бітірген студенттердің жұмысқа тұруы қиын. Олардың тәжірибесі болмағандықтан кәсіпорындар жұмысқа ала бермейді. Колледж студенттерінде университеттердегідей шетелде білімін жетілдіруге жағдай жасалса, сондай-ақ дуальды білім беру жүйесінде нормативті құжаттар тек білім министрлігі деңгейінде ғана қарастырылған. Келешекте барлық сала бойынша үкімет деңгейінде нормативті құжаттар жасалса деген ұсыныстар да болды. Көп жерлерде практика барысында еңбек ақының төленбеуі, соған қарасы кәсіпорындарда студенттерге арзан жұмысшы күші ретінде қарайды, және де практика барысында кәсіпорындарда тәлімгерлердің болмауы. Біз осы Festo компаниясының ол оқулығы мен өнеркәсіптік моделін меңгерудеміз. Сабақтар келісілген жүйе бойынша, яғни онлайн режимде жүргізіледі. Және университетіміздің барлық инновациялық бағыттары және инновациялық бағыттары президентіміздің стратегиялық маңызды бастамалары мен міндеттерін жүзеге асыруға тікелей байланысты. В дальнейшем будет оказываться поддержка со стороны нашего государства, движения World Skills, и национальная сборная будет достойно представлять Казахстан на международных профессиональных соревнованиях. Мне сейчас всего 17 лет, и в будущем я уверен, что у меня будет шанс принять участие в международном чемпионате. Это моя мечта. Білім және ғылым вице-министрінің пікірінше, қазір парламентте білім саласындағы заңдық нормативтер қарастырылып жатыр. Сондай-ақ жылына 500 колледж студенті шетелде білімін жетілдіруге жіберіледі. Дуальды оқыту бойынша Қарағандымен қоса екі өңірдегі студенттерді шетелде курстарда білімін көтеру мәселелері қарастырылуда. Алайда оларды тек кәсіпорындардың сұраныстарына орай қаржыны жергілікті билік бөледі. Біздің Қарағанды облысында осы сала бойынша сіздердің мамандығыңыз саласы бойынша осыншама мекеме бар. Оларда осыншама жұмыс орындары бар. Баратын болсаң, сенің негізгі талаптарың мынандай-мындайға баруың керек. Жақсы оқысаң, былай болады. Оларға кішкене жоба жасау керек алдын ала, оқып жүрген балаларға. Алдын ала талпынатын болса бала, ол алады, соған хабарласа, жіберіп өзінің данын жібереді, сұраныс жасай болса, өз бетімен ақ тірлігін жасай береді ол. Оған тек қана басын ашып берсең болады. Премьер-министр жастардың ағылшын тілі, информатика және математиканы тереңдете оқыту қажеттігін ескертті. Сондай-ақ студенттерді қандай кәсіпорындарда жұмыс атқаруын бағыттап отыру керек. Бақытжан Сағынтаев облыс әкіміне өңірде колледждерге баса назар аудару тапсырды. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының атқамінерлері премьер-министр Бақытжан Сағынтаевтың сапарына қызу дайындалды. Қала көшелерін қалыпқа келтіріп, тазалау мен сырлау жұмыстарына қызу кірісіп кеткен жауапты мекеме қызметкерлеріне тіпті толасы жауған жаңбырдың өзі кедергі болмаған секілді. 24 апреля, 9 утра, в Казгане идет дождь,
Но забор надо покрасить, потому что кто-то приезжает к нам. Соңғы тәуліктің ішінде әлеуметтік желілерді коммуналдық қызметтердің қызу жұмысы көрсетілген бейне жазбалар қаптап кетті. Премьер-министрдің Жезқазған қаласына баратын естіген жергілікті жауапты мекеме мамандары аяқтарынан тік тұрды. Тіпті мұндағы көпірдің өні кеткен темір тіреуіштердің түн ортасында сылауға жұмысшыларға жаңбырда кедергі емес. Облыс орталығын ретке келтіреміз деп қарағандылық шенеуніктер де шырпыр. Қарағанды қаласында бір түннің ішінде жолақтар сызылып, жолдар айнадай етіп шыға келді. Әсіресе қаланы көркейту жұмыстары Бақытжан Сағынтаевтың қозғалыс бағыты бойынша қызу жүріп жатты. Ал жол сақшылары орталық көшелерде әр метр сайын тұрып, қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етуде. Қарағандыда ауқымды халықаралық Майнинг Уик Қазақстан көрмесі өтуде. Осыған орай көрменің қатысушылары космонавт қонақ үйінде бас қосып, әлеуетті тұтынушылармен кездесті. Өзгеше форматта өткізілген жиынға 150-ге тарта бизнес құрылымдарының өкілдері шақыртылған екен. Аймақтың инвестициялық деңгейін көрсету және бизнесті дамыту үшін қолайлы жағдай жасау. Осы екі ұстанымды көрме ұйымдастырушылары жақсы ұстанған көрінеді. Бұл жиын Тау-кен металлург кешеніне арналған 14-ші халықаралық технологиялар мен құрал жабдықтар көрмесіне орай өткізіліп отыр. Айта кету керек, дәл осы ерекше форматтағы бас қосу көрме әріптестер мен шет мемлекеттің өкілдері арасында іскерлік байланыс орнату мақсатында өткізілді. Дәл осындай форматтағы бас қосу қаламызда алғаш рет өткізіліп отыр. Мен ойымша, дәл бүгінгі жиын көрме қатысушылары мен келушілердің арасында іскерлік байланыс орнатуға қолайлы. Сондай-ақ көрме аясында жасалып жатқан барлық жұмыстар аймақтың инвестициялық әлеуетін көрсету және бизнесті дамытуға бағытталған. Космонавт қонақ үйінде 150-ге тарта қатысушы жиналды. Олардың қатарында көрме қатысушылары мен бизнес өкілдері бар. Айта кету керек, Майнинг Уик Қазақстан көрмесі Қазақ жерінде 2006 жылдан бері өткізіліп келеді. Көрмеде әртүрлі елден келген қатысушылардың ұсынған жаңа құралдары еліміздің тау-кен саласына енгізіліп, және оны жаңа деңгейге шығаруға мүмкіндік береді. Сондай-ақ, биылғы жылы көрме өз ауқымын едәуір кеңейткен көрінеді. Аталмыш көрме Қазақ жерінде осымен 14-ші мәрте өткізіліп жатыр. Бұл көрменің басты мақсаты басқа мемлекеттермен іскерлік байланыс орнату. Биылғы көрмеге 12 мемлекеттен келген 86 компания өкілдері қатысып жатыр. Көрмеде олар өздерінің тау-кен саласына қажетті жаңа құралдарын ұсынатын болады. Халықаралық көрме қаламызда 24 сәуірде басталған болатын. Бұл көрменің басты мақсаты әртүрлі елден жиналған өнеркәсіп мамандармен тәжірибе алмасу, сондай-ақ бірлескен бизнес жобаларын құру болып табылады. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әлем тарихында орын алған ең ірі техногенді апаттардың бірі Чернобыль атом электр орталығында болған жарылысқа биыл 32 жыл толып отыр. Қайғылы оқиғадан кейін апаттың зардабын жоюға 7000-ға жуық қазақстандық сарбаз қатысқан. Осы ретте жыл сайын шаһарымызда осы күнге орайластырылған түрлі шаралар өткізіледі. Октябрь ауданының үйде әлеуметтік көмек көрсету бөлімінің бастамасымен Абиба мейрамханасында Чернобыль ардагерлерінің қатысуымен қайырымдылық ас ұйымдастырылды. Қарағанды облысының Октябрь ауданының үйде әлеуметтік көмек көрсету бөлімінің қызметкерлері қаламыздағы мейрамханалардың бірінде Чернобыль апатының ардагерлерін арнап ақ дастархан жайды. Иә, жалпы қарағандылық жұртшылық мәңгі осы азаматтарды құрметтеп өтеді. Себебі осы батырлар 32 жыл бұрын көзге көрінбейтін жауға қарсы күресіп, апаттың салдарын жойған еді. Бүгінгі мынау Чернобыль апаты болғанына 32 жыл толуына байланысты қайырымдылық шарасы өтіп жатыр. Бізде мынау Октябрь аудандық үйде әлеуметтік көмек көрсету орталығы өткізуде қазір. Бұған Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің студенттері де белсене араласуда. Жыл сайын өткізілетін қайырымдылық шаралар жаңағы апатта болған, мынау енді 86 жылғы апатта болған қатысушылардың қатарынан 25 адам қатысуда. Кеш қонағы болған ардагерлер қауымы 32 жыл бұрын бастарынан өткізген оқиға жайлы айтып өтті. Сондай-ақ олар радиацияның әсерінен түрлі ауруларға шалдығып, оған қарсы тұра алмай көз жұмған әріптестерінде еске алды. Ардагерлер болашақта осындай апаттардың алдын алу шаралары туралы, сондай-ақ қазіргі жастарды азаматтық қорғаныс дағдыларына үйрету туралы да сөз етті. Мына біздің Чернобыль ардагерлеріміз марапаттап жатқандарына қолдау көрсетіп жатқанына біз көп-көп рахметімізді айтамыз. Себебі біздің Чернобыль азаматтары бүгінгі таңда өте аз қалды көпшілігі.
бұл өмірден жастай өтіп кетті. Сонда мен әкімшілікке, мынау қолдаушыларға көп алғысымызды айтамыз. Әлде болса да біз осында жұмысымыз акиматпен, қалған жағы әлеуметтік салалармен жұмысымызды атқара береміз деп, бірге жұмыс жасаймыз деп ойлаймыз. Өте көп рахмет. Бұл ардагерлердің сол уақытта жасаған ерлігі келер ұрпаққа үлгі болып қалары сөзсіз. Айта кету керек, қазіргі таңда қаламызда осы ардагерлерге көмек көрсету мақсатында арнайы ардагерлер ұйымы жұмыс жасайды. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облыстық тарихи-өлкетану музейінде Чернобыль апатын заласыздандыруға қатысқан азаматтар туралы экспозиция ашылды. Көрменің ашылу жиынына қатысушылар алдымен апат құрбандарын үнсіздікпен еске алды. Қарағанды облыстық тарихи-өлкетану музейінде Чернобыль апатын заласыздандыруға қатысқан қарағандылық азаматтардың рухына арналған экспозиция ашылды. Мұнда кейінгі жылда жиналған жерлестеріміздің жеке заттары, фотосуреттері және осы тақырыпта жарық көрген кітаптар қойылған. Сол кездегі қасіретті оқиғаға зер салсақ, еңірі техногенді апаты 1986 жылдың 26 сәуірінде болған. Апаттың зардабын жоюға Кеңес одағы елдерінен 600 мыңға жуық ерікті мен әскерилер тартылды. Олардың 30 мыңнан астамы қазақстандық сарбаздар еді. Радиоактивті түтінің салдарынан 100 мыңға жуық адам мерт болып, 80%-ның денсаулығы сыр берген. Чернобыль апатын зардабын жоюға қатысқандардың бірі Мейрамбек Байекенов. Ардагер бүгінгі өсіп келе жатқан жас ұрпақ біз көрген қасіретті көрмей, бейбіт елде өмір сүре берсін деген тілек білдірді. Елдің өзінде 3 жылдың ішінде біздің азаматтардың 100 адам қайтыс болған екен. 2015 пен 2018. Соны қарасаңыздар, ол өте зиянды. Сонда мен болашақтарға өте қуанышты бір тыныштық болсын. Ешқашанда атомный соғыс, атомный электростанция жарылмасын. Түркі бейбітшілік деймін. Мынау келеатқан ұрпақтарымыз осыны сезініп өссін деп тілеймін. Мен сол 4-ші энергоблоктың басында болдым. Бізді азайту үшін, облучение адамдарды 1 минуттан, 2 минуттан, 40 секундтан ұстады. Бірақ бәрібір біз алатынымызды алдық. Сол кезде апаттың зардабын жоюға 7 мыңға жуық қарағандылық сарбаз қатысқан. Бүгінде солардың тек 570-сі ғана қалды. Көбісі елге оралғаннан кейін алған жарақаттары мен денсаулықтарының күрт нашарлауының салдарынан өмірден ерте озды. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Сұрыптау елді мекеніндегі темір жолшылар мәдениет сарайында дарабоз орталығы салтанатты түрде ашылды. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында ашылған орталықта қазақ халқының салт дәстүрлері мен әдет ғұрпы насихатталады. Мерекелік шарада ұйымның болашақ атқаратын жұмыстары талқыланып, концертті бағдарлама да ұйымдастырылды. Қазақ
Дарабоз орталығының ашылуы ақсақалдың бата беруімен басталды. Мәдениет сарай мамандарының пікірінше, бұл орталық көпшілікке қазақы салт-дәстүрді кеңінен насихаттап, халықтық әдет-ғұрыпты жас ұрпақ бойына сіңіру және туған елінің тарихына деген сүйіспеншілікті арттыру мақсатында құрылған. Елбасының рухани жаңғыру туған жер бағдарламасы бойынша орталықта қала тұрғындары мен өзге ұлт өкілдеріне қазақ мәдениетті дәріптеп, тарихи шежіреміз бен ата-бабадан қалған мұраларды жаңғырту жұмыстары жүргізілмек. Бұл жерде әртүрлі сала бойынша жұмыс жасалады. Яғни бұл жерде домбыра тартуда үйретіледі, қобыз ойнауда үйретіледі. Құрақ көрпені қалай тігу керек екенін әже апаларымыз келіп, жастарға, қатысушыларға үйрететін болады болашақта. Мерекелік шара барысында концертті бағдарлама ұйымдастырылып, өнерпаздар өнер көрсетті. Оған қоса балалар ұлттық ойындар ойнап, көрмеде көпшілікке қолөнер бұйымдары көрсетілді. Қарағанды теміржол колледжінің ұстаздары да өздері қолдан тіккен оюлы құрақ көрпешелерін көрмеге алып келген. Болашақта Дарабоз орталығында жас ұрпаққа істі бұд үйретпек. Дарабоз орталығына мәдениетіміздің дамып, өркендеп өсе беруіне тілектеспіз. Соған зор үлесімізді қоспақшымыз. Тігу жағынан жастарға өнегемізді көрсетеміз, өнерімізді көрсетеміз. Қалай кестені, оюды ұмытпасын деп, сол балаларға соны дәріптеп көрсетеміз. Дарабоз орталығының ашылуына арнайы қонақтар шақырылып, мәдениет сарайы жанынан құрылған ұжымдар, Қарағанды темір жолшылар колледжінің студенттері мен мектеп оқушылары және ұстаздары қатысты. Орталық қызметкерлері болашақта Сұрыптау елді мекенінде түрлі ұлттық шараларды ұйымдастыру жоспарлауда. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бұл Қарағанды облыстық прокурорының орынбасары қызметін атқарған азамат құзырлы мекеменің беделді қызметкері Қаскен Мүсілімовтің мерейтойы. Заң саласының ардагерін 80 жасқа толумен барлық прокуратура қызметкерлері ақ тілектерін білдіріп құттықтауда. Бар өмірін осы салаға арнаған азаматтың болашақ мамандарға айтар өсиеті де бар. Арнамыздың тілшілері қариямен мерейтойы қарсаңында жүздесіп қайтқан болатын. Бүгінде Қарағанды облыстық прокуратура ардагерлер кеңесінің төрағасы Қаскен Мүсілімұлы 1 мамыр өзінің мерейтойын атап өтпекші. Қария ғұмырының 40 жылын өзінің сүйікті жұмысы заң бұзушылықпен күреске арнап, талай қылмыстық істерді ашқан. Кезіндегі Киров қазіргі Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің заң факультетін аяқтағаннан кейін өзінің еңбек жолын балалық шағы өткен Жаңарқа ауданында бастаған. Райкомның бюросы, обкомның бюросы, Республиканың прокуратурасы барлығы ақылдасып мені сол Жаңарқа ауданының прокуроры болды. Сол ауданда прокурор болып 9 жыл. Өз ауданың, туған жерің, таныс көп, заңдылықты шамам келсе сақтай бастадым. Әкеміз айтатын, алдыңнан келген қағаздан басқа жұмысым болмасын. Әділдік, тазалық, соны ылғи құлағымызға құйды. Өзінің еңбек жолын аудандық прокуратурада тергеуші лауазымнан бастаған Қаскен Мүсілімов Қарағанды облысының прокурорының орынбасары қызметіне дейін көтерілген. Бүгінгі таңда Қария облыстық прокуратураның ардагерлер одағының төрағасы болып табылады. Адал жар, беделді қызметкер зейнетте болса да, жұмыс істесе ішкен асын жерге қояды. Ал бос уақытын балалары мен немерелеріне арнайды. Өзінің өмірлік серігімен бірге 5 бала, 8 немере және шөберелер тәрбиелеуде. Бұрынғы прокурордың ұлдары әкелерінің ізін қуған. Көп балалы отбасының басшысы отбасында жалғыз бала болады. Ардагер осы күнге дейін өзіне сенім артқан әкесіне ризашылығын білдіреді. Әкеге ырза болатыным, егер әкей сенен басқа бала жоқ. Сен ойыңды, оқуыңды біз тастап оқу барам дейсің ба? Қой отыр осында, не болсаң да шопыр боласың ба? Не боласың? Деп айтса, ешқайда баратын жағдай болмайды. Әкейдің айтатын сөзі осы қасқа құлағымда. Шалбарымды сатсам да оқытамын. Ертең мен дейді. Сен әй әкеміз оқытпай кетті деп пармағыңды тістеп жүрсің. Мен ана көрде түс жасалмаймын. Жұмысқа жауапкершілікпен, ыждахаттықпен қараған Қаскен Мүсілімұлы өзінің замандастарымен бірге қызмет жасаған азаматтардың есінде тек адалдық десе жанын беретін қызметкер ретінде қалған. Бүгінде зейнеттегі прокурорды тік тұра құшақ жая алтын ұясында әр лауазымды тұлға қарсы алады. Себебі қазіргі облыстық прокуратураның негізін дәл осы азамат қалаған болатын. Қаскен Мүсілімұлы ұстазымыз.
Қаскен Мүсілімовпен бірге жұмыс жасаған замандастары оны тек жақсы жақтарынан білет. Олардың пікірінше олар дайым мейірімді адам болған. Жас әріптестерін құрметтеген және ең бастысы өз қарамағындағыларға патриотизмін сезімін әрдайым насихаттаған. Қаскен Мүсілімұлының қарамағында 20 жылдай жұмыс істеген оқушыларының бірі Қарағанды облыстық арнаулы прокуратуралар кеңесінің басшысы Мұхаммедкәрім Бектұрсынов ардагер жайында естеліктерімен бөлісті. Қаскен Мүсілімовтың бойында көп деген жақсы қасиеттер бар. Маған ең қатты ұнайтыны оның қазақи тәрбиесі, яғни ешқашан ешбір жанға артық дауыс көтермейтіні. Мейлі кіші болсын, мейлі үлкен болсын, бәріне сыйластықпен қарайтыны. Қаталдықты талап ететін қызметте болса да өзінің әзілкештігі де бар. Оның мектебінен өткен әрбір азамат тек алғыс айтады. Оның ішінде мен де бармын. Ұлы жеңіс күні қарсаңында сондай-ақ ардагердің мерейтойы қарсаңында облыстық прокуратура қызметкерлері мен оның тәлімгерлері ел алдындағы еңбектерін еске алып, құттықтап ізгі тілектерін білдірді. Прокуратура саласының атасы деп санауға болады. Сіз өзі қанша еңбек жасадыңыз. Сізге тілейтініміз алдын ала зор денсаулық. Құт береке өзіңізге. Ашық жол қашан болсын. Рахметпен, жақсылықпен. Осындай мерейтойдан мерейтойға шейін жете берсіздер. Прокуратураның ардагер жайында жазылған естеліктер жинағы 2008 жылы Әділет Сардар атты кітапта жинақталған. Ал оның еңбектері мен өмір жолы жайында жаңалықтар топтамасынан бөлек арнайы репортаждан тамашаласаңыздар болады. Жақсы адамның ғұмырын бір бейне материалға сыйдыру аз болмақ. Аяжан Ералықызы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпарат тірлегі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтында тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.